Хабарымызды жалғастырамыз. Қазақ тілдегі кей сөздерді дұрыс қолданбағандықтан іс жүргізу құжаттарының мағынасы ақсап жатады. Ал кейбір ұйымдар құжаттарды тіптен тек бір ғана орыс тілінде жөнелтеді екен. Ағымдағы жылдың 11 айы ішінде қалалық әкімдіктегі шығыс құжаттарының 97%, кіріс құжаттарының 81% мемлекеттік тілде жүргізілуде. Бұл жөнінде аударма ісі мен мемлекеттік тілде іс жүргізудің өзекті мәселелері атты өткізілген семинар барысында айтылды. Тілшіміз жалғастырсын. Қазаншының өзеркі қайдан құлақ шығарса демекші, бүгіндері мемлекеттік мекемелерде еңбектеніп жүрген аудармашылар кей сөздерді дұрыс қолданбайды екен. Салдарынан құжаттың қазақ тіліндегі аудармасы сапасыз болып шығатын көрінеді. Заявканы мәлімдеме, өтінім, тапсырыс деп бірнеше осындай синонимдармен жазады екен. Заработная платаны жалақы, еңбек ақы, төлем ақы. Бірнеше нұсқалары болып отса да, оның бір іздегі толтыратын құжаттарды толтырып, әсіресе неге жарлықтарға, бағдарламаға, заңдарға сүйене келгенде біздің неміз, біліктілігіміз оған әлі қайда жетпейді екен. Мамандар әсіресе қаулыларды шығарғанда қателіктерге жиі бой алдырады екен. Әкімдікке бағынышты мекемелердің арасында біз көбінесе көп қаулы шығарамыз. Соның ішінде заңға байланысты, оның тұрақтылық орындарына сәйкес, сөйлемдердің тұратын орындарына сәйкес сөз жағынан көп қиындықтар болады. Оны біз өкінішке орай осы біздің аудармашылыға, қалалық әкім аппаратының аудармашыларына жүгіне болатынбыз. Солар тексеріп, бірден сондай қателіктерді, кемшіліктерді жояды. Кездесуге қатысқандар аудармашыларға арналған әдістемелік шығару қажеттігін де айтты. Ал іс жүргізуші мамандар болса, мұндай семинарлардың олар үшін маңызы зор екендігін алға тартуда. Әркімнің аудармасы әртүрлі. Мысалға менің аудармам әртүрлі болса, басқа ұйымның аудармасы әртүрлі. Сондықтан да бұндай семинарлар бізге не қажет? Өйткені қажеттігі сондай, бәріміз бірігіп, әрқандай саланың қалай аударатындығын. Соны бірігіп бір жүйе келтіру. Бүгіндері қалалық әкімдікте мемлекеттік тілде жүргізілетін шығыс құжаттарының көрсеткіші 97%, ал кіріс құжаттары 81%-ға ғана жетіп отыр. Яғни әлі де болса бұл бағытта атқарылар шаруа шаш етектен. Мағжан Ахмадина, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.